Армысыздар, назарларыңызда бақыт кілті еңбекте хабары. Заманымыздың заңғар жазушысы Мұхтар Әуезов еңбек шыққан жерден төзімде шығады. Күшіңе сенбе, адал ісіңе сен деген. Біздің бүгінгі кейіпкеріміз осындай ұлылардан қалған ұлағатты сөздерді жадынан әсте шығармай, адал еңбек маңдай терімен кәсіп жасап, соның нәсібін көріп отырған Қытайдан оралған қандасымыз Жасар Ауғанбай жайлы болмақ. Ол ата баба топырағын аңсап, отбасымен отанына оралды. Екі қолға бір күрек алып, жұмыстың ауыр жеңілін таңдамай еңбек етті. Бастапқыда базар маңында қара жұмыс істеді. Артынан Қытайдағы кәсібін жалғастыруды ұйғарып, аспазшы болып орналасты. Бүгін біз қандасымыз жалға алып отырған дәмханаға барып, аспаздық шеберлігімен танысып қайтуды жөн көрдік. Мен 2010 жылы келдім осы Семей қаласына, Қытай Халық Республикасына. Содан бері қарай осындай базарда кішкентай асханадан бастадық басын. Базарда сол кісілерге түскі обед тамақ жасап береміз әйелім екеміз. Сонда жұмыстарды істеп, қазір енді осындай бір кафе ашып мінекей. Осымен шұғылданып жатырмыз. Бастапқыда келгенде сол бізде сол документ жағынан көп біз заңдарды біле бермейміз ғой енді бұл жерде. Қытайдан келдік. Сол үшін ана осы Біріккен Мемлекеттер Ұйымының ғана даму бағдарламасының арқасында осындай жұмыстарды істеу барысында барлық нәрселермен таныстырып, бізді жетектеп жүріп апарып ана жерімен жергеш не қылады өздері. Көмектеседі, қолдарынан келгеннің бәрін істеп бізге. Көп көмек жасап жатыр. Қиыншылықтарымыз енді қиыншылық болады ғой енді, бір мемлекеттен бір мемлекетке келу деген оңай әңгіме емес ол. Сол қиыншылықтарды сол кісілер көмектесе отырып жеңіп әзір. Қазір Құдайға тәубе, жақсы міне бәрі. Ақырындап істеп жатырмыз жұмыстарымызды. Отанға оралу деген енді менің шешем бар, 60-қа келген. Сол кісінің ойы ғой енді әйтеуір қазақ кейін ана осы балалар барып сол жаққа барып әйтеуір Қазақстан ғой отанымыз енді. Немнеде жүргенше деп сол кісінің ойымен көшіп келді осы Қазақстанға. Ол жақтағы жағдай болғанда, ол жақта да жағдай сол, баяғы өзіміздің осындай жұмыстарымызды істегенбіз ол жерде де. Осындай асхана бірдеңкемен айналысқанбыз, сауда саттық анау мынау. Енді Қазақстан қанша айтқанмен енді қазақ болғаннан кейін өзінің отаны ғой. Енді біздің елімізге келген шетелдік қазақтардың барлығы келгенде елімізден немене алайық деп келмейді, көбісінің ниеті елімізге Қазақстан тарихи отанына немене берейік деген ниетпен келеді. Осы ағайын туыстардың ішіндегі мынау азаматтың біреуі біздің осы Жасар деген азамат семьясыменен, баласыменен осында келген 2013 жылы. Осыдан бері тұрақты жұмыс істеп келе жатыр әрбір салада. Бұл өзі Қытай Халық Республикасында жүргенде осы ас дайындау жағынан әйел екеу жұмыстаған екен. Осы кәсіппенен осы кәсіпті жалғастыру үшін келесі осы Біріккен Ұлттар Ұйымының даму бағдарламасы аясында осы мәселені қойған. Біз осының барлық құжаттарын оралман куәлігінің ықтияр хатын жасап, сосын кейін сол орталықтан оқытып, енді міне осы кәсіпкерлікке бағыттап жұмыстап келе жатырмыз. Өте ынталы, маманды, сосын халыққа сыйымды, беделді ортасына осындай бір шетелден келген азаматтардың ішіндегі енді бір дұрыс азамат деп есептейміз. Барлығы дұрыс азамат, енді соның ішінде өзі осы кәсіпкерлікпен шұғылданып еңбекке өте еңбекқор бұлар. Біздің өзі президенттің мына еңбекке 20 қадам деген саясатына дәл келеді бұл кісілер. Қазір талапланып мына осы үлкен ғимаратты алып, осыны жөндеп, ремонттап, үші Қытайдан келген ағайын туыстарды осыған қызметке тартып, осылай жұмыстап келе жатқан, нәтижелі жұмыстап келе жатқан ағайынның біреуі деп айтуға болады. Оралмандардың енді өте бір қасиеті, әсіресе Қытайдан келген оралмандардың, бұл кісілер еңбекшіл. Мен өзім ойлаймын, неге дегенде бұл жерге келгенде бұл кісілер енді дәл сүйене қоятын ағайын туыстар көбісінде жоқ. Көбісі бір азынаулақ ақшамен келсе де біраз күндеп бітеді. Сонысын үнемдеп, соны жалғастырып, соны іске асып, осы халықтың игілігіне жарату үшін талпынып жұмыс істейді. Енді аспаздыққа, аспаздық жақсы ғой енді басқа жұмыстарға қарағанда, өзіміздің әлгі неғыған мамандығымыз ғой үйренген басқа жұмыс. Қолымыздан анша келе бермейді, енді қолымыздан келгені осы енді істеп жатырмыз. Бар айырмашылықтар, бұл кісілердің айырмашылығы Қазақстанда ашты тамақ жемейді, Қытайда сол аштыны көп жейді ғой енді. Мына жерде сол ашты тамақ жемейді, тәттілеу болғанда енді ашты салмаймыз ғой, айырмашылығы сол. Енді Қытайда көп ана салаттар бар ғой мына, көкөністен жасалатын салаттар, солар көп желінеді. Бұл жерде көп желінбейді, бұл жерде желінетін тамақтар
лагман, гуйру лагман, сүйру лагман, лазру, дапанжи, дапаньян ру дейді мысалы. Бәрі етпен бұл, ет тамақ жейміз. Сондай тамақтар өтеді бұл жерде көбінде. Мына біздің бауырымыз, мінекей қандасымыз деп айтамыз енді. Оралман деп жатады, қандастарымыз енді өзіміздің. Бұрын ертеректе кетіп қалған қазір өз отандарына оралып келіп жатыр мінекей. Біз оларды өзіміздің туған бауырымыздай, ініміздей, үлкенді кішісінде қарсы алып, жақсылап қарсы алып жатырмыз енді бұл жігіттерді. Бұл жігіттер енді 25 жыл қалық жаңа Тәбілтайды айтып кетті ғой. Біздің өзімізге қарағанда бұл кісілер өмірді көріп көрген, біз әлгі үкіметтің союздың кезінде өскен азаматтарымыз ғой. А бұл кісілер нағыз еңбекқор. Осы еңбек істегенде жандары қалмайды. Асхананың ішінде отырмыз. Келген кісілерге жақсы қызмет жасайды. Балалар мінекей жүгіріп жүреді. Ешқайсысы ренжімейді. Тағамдары дәмді. Бұл балалар еңбекшілі еңбекшіл. Және де тәрбиесі де зор бізге қарағанда. Біз әлгі совет үкіметінің кезінде өскенбіз. Қазір енді өзімде балам бар, немерем бар мысалы. Оларға қарағанда әлдеқайда мына шеттен келген балалар тәртіпті. Өз тілдерінде сөйлейді. Біздің қазір өз балаларымызбен сөйлессек, жартысы орысша, жартысы қазақша. Енді автобуста болсын, көшеде, магазинде болсын, өзіміздің енді қара көздеріміз жамандаған емес. Әшейінені совет үкіметіне 70 жылды соларымен тұрып та, соның несінде көріп кеттік қой, еріксіз көндірді бізді. Мына балалар ондай несі жоқ, мына Моңғолиядан келген, Қытайдан келген, мысалы Түркиядан, шет мемлекеттерден келген азаматтар бізге қарағанда әлдеқайда тәртіпті. Мынау ана лазру деген тағам салат қой негізінде. Қытайдың ыстық салаты. Ыстық салат, суық салат деп бөлінеді емес пе Қытайда? Соны дайындайын деп жатырмын. Құрамында ет бар, перис бар, агурси қосылады кішкене мөлшерде. Өзінің Қытайдың приправалары бар міне бүтін. Осыларды қосып арқылы жасап шығарылатын тамақ, негізі жақсы тамақ та. Көп сұранысқа ие бұлар. Отбасым жайлы болғанда, отбасымда шешем бар, әйелім бар, бір ұлым бар, 5-6 жаста. Отбасымызбен көшіп кеп ағамыз осы жерде. Туысқандарымыздың бәрі де ақырын-ақырын кеп жатыр. Енді тағы да көшіп келеміз деп жатқандар бар Қытайда. Олар да келеді жақында. 2005 жылы сол Қытайда жүрген кезде үйлендім. 2007 жылы ана бала туылды. Қазір 6 жаста. Мен өзім сол 2010 жылдан бастап осы жерде тұрдық қой, көп көшіп кеп бәріміз. Отағасымыз үйде жақсы. Сыртта да жүрсе де, мына кафеде де жүрсе де мінезі бірдей, сыпайы. Өзінің семьясына енді адал немене. Енді жақсы деуге болады. Екеуміз бір мектепте оқығанбыз Қытайда. Содан танысып үйлендік. Бір баламыз бар, Құдайға шүкір. Апам бар. Бәріміз бір отбасында бақытты өмір сүріп жатырмыз. Аллаға шүкір осы Қазақстанға келіп өзіміздің атамекеніміз деп еңбегімізді жүргізіп, қолымыздан келгенше тырысып жатырмыз. Енді бұда бір берген Алланың бағы шығар. Бақыттымыз. Аз-аз қиыншылық болды. Базарда да, қара жұмыста да істедік. Енді Құдайдың берген бағы шығар, мінекей кафе ашып отырмыз. Енді кісілер де разы болып қайтады, қолымыздан келгенше тамағымызды жасаймыз. Жақсы бәрі. Туған жерімізде енді Қытайда жақсы. Өз жерде кішкентай кезімізден туып өсіп үлкейдік. Енді қанша дегенмен де өз атам екенім ғой Қазақстан деп. Енді еліміз деп, жеріміз деп келдік. Енді жолдасым, апам бәрі осы жақтарында. Қоныс аударып бәріміз келгеннен кейін қанша дегенмен де Қытай Қытайдың елі ғой. Енді Қазақстанға өзіміздің отанымыз деп келдік. Енді ол жерде де поварлық осы жұмыс істеп жүрдік. Енді қанша дегенмен де мына жерде жүргенде енді өз еліміз болғаннан кейін енді еркін жүреміз. Жақсы. Енді Алла қаласа осы еңбегіміздің енді жақсы болуына ары қарай тырысамыз. Енді бала шағамызбен енді осы еңбекті жүргізіп жатқаннан кейін жемісін көреміз деп алдап ойлаймыз. Негізі бос уақыт болмайды бізде. Бос уақыт сол
Түнгі сағат біз 2-ге шейін жұмыс істейміз. 2-де ұйықтаймыз, сағат 10-ға, 11-де, 11 шамасында кафе ашамыз. Сол біздің уақытымыз өтіп жатқан. Күндіз уақытта болмайды, ары бері шығатын. Енді өте шұғыл жұмыстар болса барып, кішкене уақыт шығатын еріп келеміз, бітіріп келеміз жұмыстарымызды. Қандастарымыз жалқаулау ғой. Негізі істейтін жұмыс көп қой. Иә, жалқаулық көп қой. Біз енді Қытай жақта енді не бекер жүрген кісі жоқ қой, барлық адам жұмыс істесем деп тұрады ғой әйтеуір. Бұл жерде енді жұмыс бар болса, жұмыс көп Қазақстанда. Жұмыс істегісі келмейді көп жігіттер. Ішімдікке салынған деген сияқты әңгімелер бар ғой енді. Ол жақта қызықсыз. Аспаздықтан басқа сауда-саттықпен шұғылданамыз біз енді анша мұнша ше. Ана Қытайдың ана дөңгелектерін әкеп сатамыз, айтамыз, өйтеміз сондай. Негізінде осы ғой, тұрақты. Енді ана жұмыс. Пайда көзі, жақсы ма, дәрі? Пайда көзі нормалы енді, өзімізге жетеді ме? Аренда төлеп отырмыз, қазір мынаған 150 мың аренда төлейміз, 150 мың арендамызды ақтаймыз. И 4 қыз істейді, олардың зарплатасы бар, олар 4 қыз істемейміз деп отырады ғой, оларға бір 100 мыңдай шығады айына. Оны төлеп отырмыз, нормалы әйтеуір. Қыста сауда кішкене бәсеңдеу болады, жазға қарай сауда нормалы болады. Міне мен осында жарты жылдай болды істегеніме. Мен осы өзіміздің қарапайым қазақтармен жұмыс істегенді жақсы көремін. Бұлар мейлі Қытайдан келсе де өзіміздің қазақтарымыз Қазақстанға келіп отыр ғой. Және де тамақтары өте дәмді. Өздерінің қолдарының дәмі бар ерекше. Әйелі де, күйеуі де, екеуі де повар. Тамақтарын екеуі де дәмді істейді. Бізге жақсы не көрсетеді, тәрбие десе де болады. Олар өте еңбекшіл. Міне біз солармен бірге істейміз, өте еңбекшіл. Біз де еңбекшіл болып келеміз солармен бірге. Олар жалқау емес, ешқашан да жалқауланбайды, не болса да істейді. Және де баласы өздерінің кішкентай болса да өзінің сондай тәрбиесін көрсетеді де, бізге көмектеседі. Біз, например, официант болып жұмыс істейміз ғой, залға келеміз, артымыздан кружкасын жинап, бізбен бірге жинасып жүреді солай. Кухняда әке-шешесіне чеснок ашып береді, картошка ашып береді. Ол да еңбек қой, мысалы, кішкентай ұл болса да балалары соның бәрін істейді. Өздері өте ақкөңіл, жақсы кісілер, ешқашан ештеңке аямайды. Постоянно бұйырғаны болады, Құдай Алла тағалам деп жүреді осылай. Ол өте жақсы сөз деп ойлаймын, таң атса да кеш батса да. Тағамдары енді әрине ол Қытай тамақтарын біздің Қазақстанда істей бермейді, өзіміздің қазақтың басқа тамақтарын жасайды ғой. Бірақ бұл кісілердің тамақтары өзінің бір дәмі бар қолдарының. Ерекше дәмді болады. Оның таң қаласын жегенде қалай бұлар дәмді істейді осылай, қандай дәмді тамақ бұл не деген деп. Бірақ кәдімгідей өзіміздік сияқты істейді өздері енді әйелі де, күйеуі де дәмді өте десем болады. Прям жейсің ананы. Қандай дәмді деп жейсің, неше түрлі Қытайдың тамақтарын бізге де үйретіп осылай істеп жатады. Мәселен, чипанди деген оны өзінің табасы бар, шыжғырып, прям күштілеп тұрып істейді. Оны екінің бір істейді деп айта алмаймын мен. Дәмді өте. Басқа жермен салыстырғанда бұл кісілер еңбекшіл. Бұл кісілер істегеніне 6 айдай болды, жарты жылдай. Тәрбиелі, біздің қазақ тілінде таза сөйлейді, біз сияқты емес. Қазақ тілі таза істейді, жақсы, бір семьядай болып кеттік, жақсы адамдар. Арманымыз сол енді қазіргі осы кафеде пока арендада отырмыз әзір. Енді ақырында өзімізге сатып аламыз ба деген ой болып жатыр енді. Соған арманымыз сол енді осыны сатып алсақ ақырында бұл көтсек ары қарай. Еңбек етсең ерінбей, тояғанын тіленбей дейді ғой енді. Еңбектенген жақсы ғой еңбектенген. Адал еңбек, ақыл парасат, қос қолыңа сүйеніп тапқан табыс пен несібе ғана бойыңа құт болып қонады. Бүгінгі кейіпкеріміз Ауғанбай Жасар арқылы біз оның адал еңбектен өз бақытын тауып келе жатқанын, осы жолда аянбай тер төккеніне куә болдық. Бақыттың кілтін еңбектен тапқан кезекті кейіпкерімізбен келесі аптаның жұма күні дәл осы уақытта біздің арна арқылы танысатын боласыздар.